Қайырдан құрметті көрермендер, мен Сақаев Мақсат, сіздерге көліктерге қатысты бірнеше кеңестер ұсынамыз. Көліктеріңіз сіздердің егер де тұншығып, жаңдай трайтет сөйтпесе, арнайы мамандарға бармай-ақ, үйдене ВАЗ шпильдерлеріңізді ауыстырып тексеруге болады. Көліктің алдыңғы бөлігінде орналасқан бұл бөлшектің атқаратын қызметі орасан. Егер темір тұлпарыңыз тұншығып, көлік қозғалтқышы дұрыс жұмыс істемей тұрса, кінәрат осы қосалқы бөлшектен деп біліңіз. Демек фильтрді дереу ауыстырған жөн. Мұны үй жағдайында да өзіңізде алмастыра аласыз. Машта көп жүрген тәрізді. Бұны өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, бұны әр 8 км сайын ауыстыруларыңыз керек. Бұның енді жаңасын салу керек. Жаңасын салар кезде бұны өте абай болыңыздар. Бұрыны орнына абайлап, байқап сүресіздер. Жан-жағын қарайсыздар. Дұрыс салынып, ауа сормау керек. Енді бұны үстіндегі жаңағы пластмасын салу үшін кішкене ішін қараңыздар. Шаң топырақ болмасын. Ондай кезде ішін таза жіберу керек. Енді бұны өзін абайлап салу керек бұны. Салғанда ең басындағы мына қайтып шыққан шлангы қамытын қайтып кіргізесіздер орнына. Кіргізгеннен кейін мына үстіндегі пластмасын басып қаттырақ жаңа үш крепленесін жабасыздар. Ол ауа сормау керек. Егер де ауа сорса, ол өзі машина қайтадан тұншығып тұрайды деуі мүмкін. Көлік жүргізушілердің деншілігі ауа өткізетін сүзгішті көп уақытқа дейін жаңартпай жүре береді. Салдарынан темір тұлпарыңыз бұзылып, жолда қалуыңыз мүмкін. Сондықтан оны алмастыруды өзіңіз үйреніп алғаныңыз жөн. Әрі мамандарға ақы төліп шығынға ұшырамайсыз. Бұл үшін сізге бұрағыш қажет. Егер де бұл қамытты қаттырақ тартпасаңыз, машинаңыз ауа сорып қайтадан дірілдеп ауыры түсіп кетуі мүмкін. Сол үшін бұны кішкене ұстап тұрып қаттырақ тартасыздар. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көліктеріңізді арнайы мамандарға бармай-ақ, үйден-ақ қас қағым сәтте ауыстырып жасауға болады. Сіздерге кеңес берген менің мақсат, көліктеріңіз бұзылмасын, күндеріңіз сәтті өтсін.